Қордайдағы кикілжіңде 78 жастағы ақсақалды соққыға жыққан күдіктілер ұсталды. Қазіргі таңда олар уақытша тергеу изоляторына жеткізілді. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің башысы Арман Оразалиев мәлімдеді. Айта кету керек, күні кеше Елордадан үкіметтік комиссияны бастап келген Бердібек Сапарбаев, бұдан бөлек Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметов және бірқатар шенділер оқиға болған аумақтағы жергілікті жұртпен кездесу өткізді. Арнайы комиссия мүшелері үйлердің тінтіліп, қару-жарақтардың бар-жоғы тексерілетінін айтты. Сонымен қатар Сапарбаев тұрғындармен кездесу барысында барлық талап-тілектердің орындалуын бақылап, айыптыларды заң жүзінде қатаң жазаланатынына уәде берді. Естеріңізге сала кетейін, қақтығыс болған аумақта төтенше жағдай жарияланған. Шекара асып Қырғызстанға кеткен Масанша ауылының тұрғындары бүгінде үйлеріне қайтып жатыр.